Саламатсыздар ма студенттер, ғылыми зерттеу негіздері пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы Қазақстанда ғылыми зерттеулерді жоспарлау және ұйымдастыру. Дәріс сұрақтары: бірінші, Қазақстан Республикасында ғылыми зерттеу жұмыстарын ұйымдастыру. Екінші сұрақ, ғылым және кадрларды дайындау. Өткен сабақта естеріңізде болса, біз кіріспе сабақ ретінде теориялық мәселеге кіріспе ретінде жалпы ғылыми танымның әдістерін қарастырды. Ғылыми танымның теориялық эмпирикалық әдістері бар дедік. Енді бұдан кейінгі бұл бүгінгі қарастыратын сабағымыз жалпы еліміздегі ғылыми зерттеу жұмыстарын ұйымдастыру жоспарлау қалай жүргізіледі, ғылыми кадрларды қалай дайындалады, жоғары оқу орындарындағы ғылыми жұмыстар қалай жүргізіледі, осы тұрғыда болған. Және оны сіздер болашақ осы кәсіби маман ретінде біздің жұмысымыз ғылыммен тығыз байланысты болғандықтан бұл тақырыпты да біле сіздерге қажетті деп санаймын. Жалпы республикамызда ғылыми зерттеу жұмыстарын ұйымдастыру ол қалай жүргізіледі, қандай органдар ұйымдастырады дейтін болсақ, ең бірінші бұл Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым академиясы, ғылым академиясының мүшелерін, академиктерді тәрбиелеген мүшелері мен Қазақстанның жетекші ғалымдарын жеткізетін мемлекеттік ғылыми мекеме болып табылады. Яғни ғылым академиясы басқарушылы ғылыми техникалық, әлеуметтік, мәдени және басқа да функцияларды жүзеге асыруға құрылған республикалық мемлекеттік мекеме болып табылады. Ғылым академиясының мемлекеттік органы, сондай ақ мемлекеттік меншік құқығы субъектісінің оған қатысты функцияларын жүзеге асыратын органы Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі болып табылады. Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым академиясы қызметінің мақсаты не? Яғни ол мынадай басты бағыттармен жұмыс жасайды. Бірінші, ғылыми зерттеу қызметін атқарады. Екінші, Қазақстан Республикасы ғылымның жай күйін талдайды және дамуын болжайды. Қазіргі жағдай даму. Келесі міндеті басты бағыты ғылымды дамыту мен ғылыми кадрларды даярлаудың басым бағыттарын айқындайды. Одан кейін келесі міндеті ғылыми сараптамалық жұмыстармен қамтамасыз етіп, ғылыми зерттеу бағдарламаларын қалыптастырып және олардың орындалуын үйлестіреді. Өз құзыреті шегінде халықаралық ынтымақтастықты және инновациялық және инвестициялық қызметті дамытуға енді осы ғылым саласында ғылыми зерттеулерді жұмыстарын жүргізуге ұйымдастырудағы басты мекеме десек, басты сала ретінде біз білім саласын айтамыз. Яғни ғылым және білім министрлігі. Немесе қазір оны ұйымдастырып отырған қазіргі таңда министрлікке бағынатын ғылым комитеті. Яғни осы жоғарғы оқу орындары мен ғылыми зерттеу институттарына келетін болсақ, осы ғылым комитетіне бағынатын. Мұнда ғылыми зерттеу жұмыстары ұйымдастырылады. Қалай ұйымдастырылады деген болсақ, біріншіден еліміздегі ғылыми зерттеулердің көп бөлігі осы жоғарғы оқу орындарында орындалады. Осы мақсатта ғылыми зерттеулерді орындауға қажетті мектептің негізгі ғылыми ядросын құрайтын профессорлық оқытушылар құрамы кең көлемде қамтылады. Яғни ғылыми зерттеулерді орындау мына сіздерге бес күнде сұрақ беретін әрбір профессор оқытушылардың күнделікті жеке жоспарына енгізеді. Яғни және ол мемлекеттік бюджет арқылы қаражат зертханалық талдаумен қамтылады. Ғылыми бағыттың дамуы үшін үлкен әсер тигізетін жоғарғы оқу орындарында ғылыми мекемелер, проблемалық ғылыми зерттеу лабораториялары ұйымдастырылады, ал кей жағдайларда жекелеген ғылыми зерттеу институттары құрылады. Проблемалық лабораториялар мен ғылыми зерттеу институттары үшін ғылыми техникалық қызметкерлердің арнайы құрамы бөлінеді. Кафедраларда, проблемалық лабораторияларда және ғылыми зерттеу институттарында негізінен бастапқы және ізденушілер жасалады. Қолданбалы зерттеулер ережеге сәйкес қосымша жұмыс уақытында 6 сағат жұмыс күні сыртында қосымша төлеу негізінде профессорлар мен оқытушылар орындайды. Сол сияқты жоғарғы оқу орындарының оқытушылары мен ғалымдары шаруашылық келісімшарт негізінде де ғылыми зерттеу жүргізеді және оған да және бұл жұмысқа басқа да штаттан адамдарды қызметкерлер
болады. Қазір енді осы, яғни бұдан шығатын қорытынды осы айтып отырған мәселелерден ғылыми республикамызда ғылыми зерттеу жұмыстарын ұйымдастыру мен жүзеге асыруда бірден бір маңызды рөл атқаратын осы жоғарғы оқу орындарындағы және ғылыми мекемелерден зерттеулердегі профессорлар, оқытушылар, ғалымдар. Ғылыми кадрларды дайындау мәселесі қалай? Кафедралардың салалық министрлікпен байланысы тұрақты болып отырады. Ал өткізілген қолданбалы зерттеулер нәтижелі болған жағдайда салалық министрлік бөлген ғылыми зерттеу лабораториялары ұйымдастырады. Осылайша елдің жоғарғы мектебі ғылыми педагогикалық қызметкерлерін мамандар дайындаудан басқа ел үшін маңызы бар зерттеулердің үлкен бөлігі орындалады. Яғни сонда жоғарғы оқу орындары тек қана білім ғана деп қоймай ғылыми маңызды мәселелермен де айналысады. Жоғары оқу орнында өткізілетін зерттеулердің тиімділігі кешенді ғылыми жұмыстарды орындауға жағымды жағдай туғызатын ғалымдар мен мамандардың қатысуынан байқалып отыр. Кафедралардағы ғылыми мекемелердегі жоғары квалификациялы ғалымдар жетекшілігіндегі ғылыми зерттеу концентрациясы таңдау мүмкіндігімен барынша дарынды студенттерді жоғары оқу орындарында қалдыру, ауыл шаруашылығы саласында жоғары ғылыми беделі бар ғылыми мектеп қалыптастыруға жақсы жағдай туғызады. Неғұрлым жоғары оқуының ғылыми дәрежесі жоғары болған сайын сол ғылым оқу әдістемелік базасы мазмұны және қызығырақ болады. Қазіргі заманғы өндіріс пен жұмыс ауырлығы сонша дамыған технология жыл сайын бізден жаңа ғылыми инновациялық жаңалықтарды қажет етеді және ғылыми зерттеу біліктілігі мамандардан ғылыми зерттеу біліктілікті талап етеді. Сондықтан да жас маманға тек фундаменталды білім ғана емес, оған практикалық жұмыс, жаңадан пайда болған ғылыми жаңалықтарды білу, оларды шешіп өзінің квалификациясын жоғарылату керек. Ал бұл қасиеттерге студенттерді жоғары оқуда тәрбиелеу сол үшін сіздер білесіздер, біз бірінші жұмыстан бастап сіздерге ғылыми мақаламен айналысу, ғылыми жұмыстарды жазуға шақырамын. Оған ілескен студенттер бар араларыңызда, ғылыми мақалалар жазып жүрген балалар бар, ал кейбір студенттер әлі соған есе алмай жүр. Сондықтан сіз жоғары оқу орнының маманы дипломын алып шыққаныңмен сіз мектепке барып тек мұғалім ғана болып қоймай, тек білім ғана деп қоймай, сіз белгілі бір деңгейге зерттеушілік білік дағдыны алып шығуыңыз керек. Сондықтан да осы ғылыми жұмыстардан қалыс қалмауларыңыз қажет студенттер. Сол сияқты осы жылда жоғары оқу орындарында студенттердің ғылыми зерттеу жұмыстарының конкурстары ұйымдастырылады. Соған да сіздер белсенді болуыңыз қажет. Көптеген біздің оқытушыларымыз сол студенттерге жетекшілік жасап түрлі жеңімпаз жаңағы орындар алып олимпиадаларға қатысып өздері көрсетіп жүргендер де бар. Сонымен сол студенттер бітірген бойда жаңағы айтқандай осы оқу орнында ғылым бөлімдерінде тағы да ғылыми зерттеу жұмыстарына студенттердің ғылыми зерттеу жұмысының қазіргі мағынасы екі өзара байланысты элементтен тұрады. Бірінші зерттеу еңбегінің элементтерін студенттерге оқыту, осы еңбекке баулу. Екінші студенттердің профессорлар мен оқытушылардың жетекшілігімен орындалатын ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізу. Жоғарғы оқу орындарында ғылыми зерттеу жұмыстарын кеңінен енгізу сіздерді зерттеу жұмыстармен айналысуға жағдай жасайды. Бұл жұмысты енгізу ең басты фактор. Біріншіден сіздер жаңа заманға сай жаңа технологиямен таныс боласыздар. Екінші, мамандардың білімі заманға сай жаңа ғылыми техникалық және мәдени дәрежесін көтеру негізінен ғылыми зерттеу жұмыстарының көмегімен орындалады деп есептеймін. Ал осыларды жүргізіп қадағалап орындайтында көбіне осы кафедраның оқытушылары, яғни ол осы оқытушылардың өзі бұрындай бағыттарда жұмыс жасайды. Ғылыми және халық шаруашылығы тапсырмаларды шешу, болашақ мамандар даярлау сапасын арттыру және оқытушылардың классификациясын арттыру. Міне осы жұмыстардың барлығы мына жоғары оқу орындарының кафедраларында жүзеге асырылады. Еліміздің президенті қолдаған ғылым туралы қабылданған шешім жүйесі бойынша үш бөлімге бөлінеді. Басым бағыттар бағдарламалар және жобалар.
Яны басым бағыттар бойынша елдің премьер-министрінің құрылған жоғары білім комиссиясы ғылымды дамытудың басым бағыттарын анықтайды және шешім қабылдайды. Екінші, бағдарламалар деңгейінде ғылым мен білім министрлігі өндірістер министрлігімен бірге өндірістік бағдарламаларды қабылдайды. Ал үшінші, жобалар деңгейінде ғылым қоры мен ғылым бойынша комитет тәжірибелік жұмыстар консорциумын қаржыландырады. Жоғарғы қаржыландырады. Яғни жоғарғы ғылыми комиссиясына премьер-министрдің басқаруымен мемлекеттік басшылар, ірі бизнес, ұлттық компаниялар өкілдері сол сияқты ғылыми қоғамдар кіреді. Жалпы қазіргі таңда жоғарғы Қазақстан Республикасы ғылым комитеті ұйымдастыруымен жыл сайын жоғарғы оқу орындарының профессор оқытушылар құрамына және ғылыми институттар мекемелерінің ғылыми зерттеу институттарына арналған жыл сайын қаржыландыруға байланысты байқаулар өткізеді, конкурстар. Сол конкурстарда кейбір жаңа ғылыми институттардың зерттеушілері жеңіп алып, сол бойынша өздерінің жұмыстарын жүргізуде және оңды нәтижелерді беруде. Бүгінгі таңда осындай жыл сайын өтетін ғылыми конкурстардың мұндай басым бағыттар ұсынылған. Мысалға бірінші энергетика және машина жасау. Яғни осы қаржыландыру деген сөз бұл жұмыстар, яғни бұл мемлекетке қажетті дамыту керек сала. Яғни осындай бағытты дамытуға қажетті мындай бағыттар көзделіп отыр екен сонымен иә. Біріншісі энергетика мен машина жасау. Екінші табиғи ресурстарды, оның ішінде су ресурстарын тиімді пайдалану, геология, қайта өңдеу, жаңа материалдар мен технологиялар, қауіпсіз бұйымдар мен құрылымдар. Үшінші геология саласы бойынша, яғни түрлі пайдалы қазбаларды табу, байыту, тағы да басқа салалар бойынша, тағы да басқа мәселелер бойынша. Келесі ақпараттық телекоммуникациялық және ғарыштық технологиялар. Бесінші агроөнеркәсіп кешенінің тұрақты дамуы және ауыл шаруашылығының қауіпсіздігі. Алтыншы өмір және денсаулық туралы ғылымдар. Жетінші мәңгілік ел ғылым негіздері. Жиырмасыншы ғасырдың білімі, гуманитарлық ғылымдар бағытындағы ілгерілеу қолданбалы зерттеулер. Сегізінші ұлттық қауіпсіздік және қорғаныс қолданбасы қорғаныс және тоғызыншы жаратылыстану ғылымы саласындағы ғылыми зерттеулер. Оныншы білім мен ғылым саласындағы зерттеулер. Міне осындай басым бағыттар ұсынылып отыр. Мысалға бізде тарихшы ретінде жетінші мәңгілік ел ғылым негіздері гуманитарлық ғылымдар саласында ілгерілеу және қолданбалы зерттеулер бойынша біз өз зерттеулерімізді жүргіземіз. Енді бүгінгі дәріс бойынша қорытындылай келетін болсақ, жалпы Қазақстан Республикасында 21-ші ғасырда ел тәуелсіздік алғаннан кейін мемлекетіміз нығайып, қазір ең басты дамытатын сала ретінде ғылым мен білімге көңіл бөлуде және осы ғылымды дамыту үшін көптеген жұмыстар атқарылуда және оған мемлекет тарапынан қамқорлық жасалып қаржыландыру көздері де қарастырылған. Сондықтан да қазіргі таңда осы ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуге студенттерге де жоғары оқу орындары студенттері мен ғалымдарына да жол ашық. Яғни қалай бірнеше конкурстарға қатысып осындай жұмыстар жасауға болады. Сіздер университет қабырғасында жүрген кезінен бастап ғылымға жақын болып ғылыми шығармашылық жұмыстарды жазып бүкіл кәсіби біліктіктеріңізді шыңдауларыңыз қажет. Ғылыми кадрларды дайындауда қазір республикамызда жолға қойылған жаңа жоғарыда келтірілгендей жоғарғы оқу орындарының кафедралары жанынан көптеген осындай шаралар ұйымдастырылуда және осы шаралардың барлығын ғылым комитеті бақылап жүргізіп отыр. Енді осы дәрістің соңына қарай сіздерге сұрақтар ұсынып отырмын. Қазақстан Республикасында ғылыми зерттеу жұмыстарын қалай жоспарлайды? Қазақстан Республикасында ғылыми зерттеу жұмыстарын ұйымдастыру қандай, қалай жолға қойылған? Ғылым және кадрларды дайындау қалай жүргізілуде? Ғылыми зерттеуді ұйымдастыру мен жүргізуде жоғары оқу орындары ғалымдарының үлесі қандай деп ойлайсыз? Сияқты сұрақтар беріліп отыр. Және сонымен қатар әдебиетке тізімі ұсынылуда. Осы сұрақтарға дайындалып келесі сабақта жауап беретін боласыздар. Дәрісті конспектейсіздер. Мына берілген әдебиеттерден қосымша мәліметтер. Осымен дәрісіміз аяқталды.